елбасының өзі де айтқан болатын, өзі де талай сұхбат берген кезде түсіндірген болатын, біздің елімізде екі беріктік деген дүние жоқ деп. Бірақ алайда енді қазақтың бір жақсы сөзі бар, меніңше осы сұрақтың ішінде осы жауапта сіздерде көп нәрсені түсінетін шығарсыздар деген, ақылдасып шешкен тон кілте болмас дейді. Елбасы бізде енді ол да лауазымды адам. Ол мемлекетке көп еңбегі сіңген, ол мемлекеттің бар қадірін білетін адам. Содан мен ойлаймын, ол іштемесі онда жоқ. Кеңес, екі лауазымды адам кеңесіп жақсы шешім қабылдайды. Қалған құзырлы жұмыстардың барлығын азаматтық қоғамдағы пікірмен санаса отырып, өзінің құзыретін толыққанды орындап, ал жаңағы санаулы аса маңызды мәселелерге барып ақылдасқаны, ол келісіп пішкен тон келте болмас деген ойдамын. Мұқтаждық емес бұл жерде. Келісіп пішкен тон келте болмайды деп ойлаймын. Ол президентіміздің де бұл жерде шеше алатын көрегенділігі жетеді. Елбасымыз енді елді жасаған елдің басы болғандықтан келісіп жетірет өлше бір рет кескеннің айыбы жоқ деп ойлаймын.